Қазақ авторлар қоғамынан береке қашқалы бір жылға жуықтады. 3000-нан асатын ақын, жазушы, композиторлар 8 айдан бері қалама қала алмай шындап, уайымдап жүр. Бұрын ұйымда бірнеше жыл директор болған Байғали Есенәлиев, композитор Балнұр Құдырбекпен бірігіп, авторлар қоғамын қайта жасақтап, өз алдына бөлек әрекет ете бастапты. Ал қоғамды 10 жылдай басқарған Марал Ысқақбай ұйымды заңсыз тартып алды деп сот төрелігіне жүгінген. Енді ұйымның есеп шотындағы 800 миллион теңге бұғатталған күйі тұр. Авторлар қоғамын құрылғалы басқарған Марал Ысқақбай әңгімені 8 айдан бері халіміз мүшкіл, қызметкерлер тегін жұмыс істеп жатыр деп бастады. Тіпті жалдап отырған ғимарат иелері де ақыны төле деп жиі келеді екен. Ең сенген адам Байғали Есенәлиев еді, ол Балнұр Қыдырбекпен бірігіп опасыздық жасады деген айыптауын айтты. Жас 82-ге келген жазушыны қолдайтын бірнеше композитор мен авторлар президент атына бейне үндеу жолдап, авторлар қоғамындағы дауды шешіп беруді сұраған. Марал Ысқақбай өткізген бүгінгі жиынға да бірнеше белгілі адам келіпті. Бәрібір ауыздан өз алдына бөлек отау тіккен қоғам заңсыз дегенді айтты. Ал 10 жылдан аса ұйымды басқарған жазушы қалама қалмай сарылған 3000-нан аса автор мүддесі жеке мүддемнен жоғары дегенді қиналып айтты. Сенер адам болса бар билікті берер едім дейді ол. Бүкіл өмірімді осы жерге жұмсадым, бәленбай кітап жазылмай босқа кетті деген сияқты. Мен жазатын нәрселерім бар. Амалым жоқ, мына халықты қалай тастап кетемін қазір? Тастап кете алмаймын. Амалым жоқ, шайқасуыма тура келіп отыр. Құрметті төрағаның шайқасы дегені заң жолымен ақ қараны айыру. Балнұр Қыдырбек басқаратын авторлар қоғамы өткізген 2019 жылдың наурыз айындағы жиыны заңсыз деген шағымына аудандық сотта оң шешім шықты. Алайда ұйымды әділет министрлігіне қайта тіркеп, заңдық құжатын қолына алған Есенәлиев тарапы шешімге шағым түсіріп, қалалық сотта өтетін отырысты күтіп отыр. Желтоқсан айында 1300 адамды жинап жалпы жиын өткізген авторлар қоғамы Байғали Есенәлиевті басшы етіп сайлапты. Ол жиналысқа Марал Ысқақбай да қатысқан. Ал 8 айдан бері бұғаттаулы 800 миллион теңге соттың соңғы шешімі шыққанша тиіспейміз дейді Байғали Есенәлиев. Авторлар осыған дейінгі алып келе жатқан ақшасынан әлдеқайда көп гонорар алуы керек. Себебі республикамызда қамтылмай жатқан мекемелер өте көп. Бір ғана Нұр-Сұлтан қаласының өзінде 4 қана, 5 қана мекемеден жаңағы гонорар жинауға бола ма? Қаншама ресторан, кафелер бар. Солардың бәрін көзімізбен көріп отырмыз. Ұйымдағы теріс әрекеттерге шыдамадым деген жаңа басшы сол себепті атқа қондық дейді. Бұлар өзге банктен жаңа шот ашқан, жаңа мөр әзірлеген. Бірақ қаламақы беретін авторлар тізімі Марал Ысқақбай кеңсесінде. Даулы оқиғадан тек авторлар зардап шегіп отырғандай, екі тарапта соңына дейін күресуге бел буған. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға тіркеліңіз. Лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.